сәлеметсіңдер ме үшінші сынып оқушылары математика сабағын бастаймыз бүгін мен Рухламенова рухламинова гүлфаруз қызы сендермен математика сабағын жүргізетін боламын бүгінгі сабақтың тақырыбы жазбаша көбейту және бөлу алгоритмі бүгінгі сабақта сен жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолданатын боласың сабағымызды кім жылдам ойынымен бастаймыз мен жасырған жұмбақтарды жылдам шешіп көр дабылға тез жететін жалынға сүңгіп кететін қақалса да түтінге тайсалмайтын батыл кім жасқан байтын батыр кім жарайсың бұл өрт сөндіруші алдына барсаң әрдайым керегіңді табасың сан түрлі тауар бар дайын сұрайсың кімнен бағасын дұрыс айтасың бұл сатушы өрнектеп сәндеп тігістерін бүгетін солпысын жөндеп кім көйлек тігетін қандай жылдамсың бұл тігінші бал татыған мәзір ол бар жерде әзір әрине бұл аспазшы ал сендер балалар болашақта қандай мамандық иелері болатындарыңды ойландыңдар ма қандай мамандықты таңдасаңдар да болашақта өз мамандықтарының кәсіби мамандары болу үшін математика сабағын білу өте қажет ал енді оқушылар біз бір мамандық иесіне қатысты есеп шығарамыз қандай мамандық иелері материалға жұмсалатын шығынды білуі тиіс екенін ата жарайсың біздің есебіміз тігінші туралы екен материалға жұмсалатын жалпы шығынды бір бұйымға кететін шығынды бұйымдардың санын қалай табуға болатынын есіңе түсір кесте бойынша есеп құрастырып оны шығар саған есептің формуласын дұрыс тапқаның үшін бір бал және әр белгісізді тапқаның үшін бір бір балдан беріледі сонда сен бұл есепті толық дұрыс шығарғаның үшін төрт балаласың. аласың алдымен бізге керекті формулаларды қарастырайық жалпы шығынды есептеу үшін бір бұйымға кететін шығынды бұйымдардың санына көбейтеміз бір бұйымға кететін шығынды есептеу үшін жалпы шығынды бұйымдардың санына бөлеміз бұйымдардың санын табу үшін жалпы шығынды бір бұйымға кететін шығынға бөлеміз өз есебіңді тексеріп көр сенің бұл тапсырманы керемет орындағаныңа сенімдімін қазақстанда әлемдік рекорд орнатқан да осы тігіншілер екен қазақстан республикасы тұңғыш президенті саябағында ең ұзын құрақ көрпе тігіліп гиннестің рекордтар кітабына енді құрақ көрпе он метр ұзындықты бойлай төселген жапондық аспаз хироси курода жүз метр жұмыртқа кеспесін жасап әлемдік рекорд орнатқан хироси кеспені қазанға салудың өзіне бір сағат уақыт жұмсаған қандай керемет рекордтық көрсеткіштер иә балалар сендер де болашақта өздерің таңдаған мамандықтарың бойынша ерінбей еңбек етіп осындай тамаша рекордтар орнатып еліміздің даңқын асқақтатуға ұмтылсаңдар екен қолдарыңнан келетініне сенімдімін оқушылар келесі қызықты тапсырманы сендер қалай орындар екенсіңдер байқап көрейік тігінші төрт көйлекті сәндеу үшін 24 метр таспабау жұмсады ұзындығы қырық екі метр таспабаумен неше көйлекті сәндеуге болады есептің шартын құрастырайық 4 көйлекті сәндеуге 24 метр таспабау неше метр таспабау жұмсалды неше көйлекке 42 метр метр таспабау жұмсалады саған есепті шығаруға біраз уақыт беремін өз есебіңді тексеріп көр саған есептің шешуі үшін бір балл жауабы үшін бір балл беремін егер сенің есебің дұрыс болса екі балл алдың жарайсың өрнектерді баған түрінде жаз және есепте саған есепті шығару үшін біраз уақыт беремін өз жауаптарыңды тексеріп көр бұл тапсырмада әр дұрыс есептелген өрнек үшін саған бір бір балдан алты бал берілетін болады бүгінгі сабағымызды қорытындылайық егер сен барлық үш тапсырма бойынша он екі немесе он бал жинаған болсаң бес деген баға ал тоғыз сегіз немесе жеті бал жинаған болсаң төрт деген баға алдың жарайсың саған оқу тапсырмасы ретінде жүз бірінші беттегі жетінші тапсырманы ұсынамын оқушылар сендерге бүгінгі сабақ ұнады ма бүгінгі сабақта саған қызықты болған тапсырманы және де жаңадан үйренген нәрсеңді және тапсырма орындау барысында кездескен кедергілерді тілек бетіне белгілеп жібер сабақ аяқталды сау болыңдар оқушылар